жасым жетіде. Мен Бауыржан Момышұлы атындағы 53-ші мектеп лицейінің 2-ші А зерек сыныбында оқимын. Сәлем, достар! Сәлем! Адия, сен бүгінгі сабаққа дайындалдың ба? Я, мен дайындалдым, сен ше? Мен де дайындалдым. Тайымнан өте бесінді болып, бәрін білуге қызығамын. Және мен әрқашан өз уақытымды пайдалы өткізуге тырысамын. Менің сүйікті хоббимнің бірі ол шахмат. Менде 4-ші разряд бар. Менің шахмат таңдауыма себепкер болған. Бұл менің әпкем Зейне. Ол маған шахмат ойнауды 6 жасымда үйреткен. Айда, мен сені қазір шахмат ойнауды үйретемін. Фигурамен танысайық. Мынау фигураның аты ферзь. Ал мынау фигураның аты піл. Түсінікті. Осы ладья, ал мынау патша. Қандай қызықты, маған өте ұнады. Бүгінгі біздің тақырыбымыз шабуыл және қорғаныс. Патшаға шабуыл жасадық, не істейсіз? Шабуыл жасаған фигураны жейміз. Жою. Шабуыл жасаған фигураны жеп қоямыз, ол да жеді. Мен шахмат ойнауды үйренген сәттен бастап, өзім үшін көптеген жаңа және қызықты нәрселерді білдім. Балалар, сендер білесіндер ме? Шахматтың отаны Үндістан. Және ойынның атауы да осы сөзден шығып тұр. Ерте заманда парсылар осы ойынды ойнап отырып, патшаға қауіп төндіргенде шах деп айтқан. Ал ойыншының бірі жеңіске жеткенде шах мат деп айтады. Бұл деген патша жеңілді деген мағына. Біздің шахмат деп айтып жүрген сөзіміз осыдан шыққан. Амандасамыз. Қандай жақсы жүріс бар, қандай приемды пайдаланып, фигураны жеңуге болады, қане, атты жеу, жақсы. Әл есімде, ең күшті жарыстың бірі 4-ші разряд үшін болған турнир, ол жарыс маған оңай болған жоқ. Сонда да мен 7 турда жеңіске жетіп, ең жоғары ұпай алдым. Сол үшін маған үлкен кубок пен медаль берді. Балалар, бүгін біздің сыныпта үлкен қуанышты жаңалық болып жатыр. Адамбек Аида шахматтан 4-ші разрядқа ие болған екен. Қане Аиданы ортаға шақырып, құттықтап қояйық барлығымыз. Келе ғой Аида. Қане барлығымыз құттықтаймыз. Айтын балалар, мектепте де сабақты жақсы оқиды, есепті де оңай шығарады. Сондықтан шахмат ойнап, жақсы баға алыңдар балалар. Достар, фигуралары неге ақ пен қара түсті білесіңдер ме? Қиын ештемесі жоқ. Ойыншылар өзінің шахмат фигуралары шатастырып алмау үшін жасалған. Шахмат ойыны адамның стратегиялық, логикалық ойлау қабілетін жақсартады. Сонымен бірге шыдамдылық, алғырлық мінезін дамыта түседі. Енді мен осы ойынды ойнаймын. Маған сәттілік тілеп қойындар. Ереже бойынша осылай бір-бірімізге сәттілік тілейміз. Мен жеп қойдым. Мат. Шах. Бегарыс, саған бүгін мат. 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 Балалар, бүгін мен 5 партия жеңдім. Әрине менің арманым бар. Ол шахматтан әлем чемпионы болу. Өздерің үшін
шахмат деп аталатын жаңа және ғажайып әлемді ашыңдар.